Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай Алматыда тағы бір аллея пайда болды. Еліміздегі банктердің бірінің құрылғанына 180 жыл толуына орай қаржы ұйымы қызметкерлері мен қоғамдық қор еріктілері Алатау ауданында ағаш отырғызды. Тағы бір айта кетерлігі, мерейтойға қарсы қаржы институты барлық өңірлерде өзінің аллеясын отырғызуда қолға алмақ. 2020 жылы жұмыспен қамту жол картасы аясында осы Сосновый борда осы аллея соғылған болатын, және де жасыл экономика басқармасының жасыл Алматы бағдарламасы аясында осы Сосновый борда 6000 осы сосна отырғызылған, және де табиғатты пайдалану Ек Алматы активистері аясында әрқашан осы қалаушылардың несімен осындай жастардың несімен осындай ағаштар отырғызылу осы Сосновый борда әрдайым болып тұрады. Ағаш отырғызу науқанын бастадық. 30 қарағай ағашын отырғыздық. Бастама әлі де жалғасын табады. Жыл соңына дейін 1500 қарағай ағашын отырғызуды көздеп отырмыз. Бұл үлкен іс деп ойлаймын. Әкімдіктің қолдауымен жасыл Алматы статусын жаңғыртуға атсалысып жатырмыз.